Нұрсұлтан. Қош келдіңіз. Бағана қалың мал беремін деп отырсыз ғой, қанша теңге беруге дайынсыз? Сұрағаным деді ғой. Беретін берем. Ау? Беретін берем. Мысалы, Үйдегі Наргиз ханымды қаншаға бағалайсыз? Ол Наргиз. әр жақта Наргиз әртүрлі. бесценная. Сендерде Жоқ, қанша біз енді, жақта Наргиз? әртүрлі негізі, кей жерлерде 500 мыңнан, негізі жалпы 500 мыңнан басталады ғой, бірақ енді миллион деп кетіп қалмайды енді. Ең бастысы, қазақтың салт дәстүрі ұмытылмай, белгілі бір өзінің мөлшерінде берсе, ол жерде ойбай, мына қыздың мынанша несі бар, оқығаны бар, тоқығаны бар, мына қыздың жағдайы мынандай екен емес. Жалпы қазақтың салт дәстүрінде 500 мыңнан басталады ғой, 500 мың ғой негізі. Иә. Сержан? Бір нәрсе айтайын. Негізі қазіргі заманда мына қызға осынша ақша беремін, или болмаса сол қыздың мамасы мынандай ақша беруің керексің деген, мен өз басым оны қолдамаймын, өйткені қызды, мысалы, қалай бағалауға болады?